Сәлеметсіз құрметті қауым, мен мұнда бекарыш және өзімнің волонтер командасымен Учарал шағын маркетінде эко-сумка туралы сөйлесеміз. Қазіргі кезде біз экологиямызды құртып жатырмыз. Оның бір себебі бұл пластикалық пакет. Пластикалық пакеттің маңызын алу үшін сіздерге беретін кеңесім бұл эко-сумканы қолдану. Эко-сумканың маңызы неде? Эко-сумка біздің әншейіне қолданатын пластикалық пакеттердің орнын алып, соларды эко-материалдардан жасалынады. Біз қазір өзіміздің волонтер командамызбен алма деген жемістер дүкеніне келдік, және біз бүгін сатушылардан осы эко-сумканы қолданудың маңызын сұрайтын боламыз. Сіздің ойыңызша осы эко-сумкаларды қолданудың маңызы неде деп ойлайсыз? Сәлеметсіз бе? Мен экологияны қолдағандықтан және оны ластағым келмегендіктен осындай эко-сумкамен қолданамын. Сәлеметсіздер ме? Біз бүгін қаланың орталығындағы дүкенге осы жердегі сатушының эко-сумка туралы ойын білуге келдік. Сіздің эко-сумка туралы ойыңыз? Менің ойымша эко-сумкалар жай пакеттерден қарағанда тиімдірек, олар көп қолдануға да болады. Сондықтан мен эко-сумканы қолдаймын.